мемлекет башысы парламенттің жұмысына қатысты қоғамдағы түрлі пікірталасқа бір жола нүкте қойды. Бүгін сенат отырысында Мәулен Әшімбаев жолдауға қатысты осындай пікір білдірді. Спикердің сөзінше өзгерістердің бәрі ең жоғарғы өкілді орган жұмысының тиімділігін арттыру үшін жасалып отырған қадамдар. Сондай-ақ маңызды үндеуде парламенттің республикалық бюджеттің сапалы орындалуына бақылауды күшейту мәселесінің назардан тыс қалмағанын, сайлау жүйесін жетілдіруге баса мән берілгенін атап өтті. Президентіміз жолдауда айтылған басымдықтарды орындау үшін Конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізу қажеттігін айтты. Одан бөлек, осы жылдың соңына дейін 20-дан астам заң қабылдау керек. Яғни біздің алдымызда үлкен мақсаттар бар. Сол себепті алдағы уақытта жүйелі әрі кешенді жұмыс жүргізуіміз қажет. Жаңа реформалар биліктің халық үніне құлақ асатынын көрсетіп отыр. Қаңтар оқиғасынан кейін президенттің ел алдында жасаған мәлімдемелері мемлекет мүддесін қорғау мен қолдауға бағытталып, жаңаруға бастады. Сарапшылар осы жолғы саяси өзгерістер халықтың рухын көтеріп тастағанына сенімді. Жаңа облыстардың пайда болуы, азаматтық қоғамның қалыптасуы, сайлау жүйесін жетілдіру сияқты өзгерістер қазіргі қоғам талабы, дейді мәжілісмендер. Олар енді популизмді қойып, әр қазақстандыққа өз саласында жауапкершілікпен жұмыс істеуге шақырады. Депутаттар құрғақ уәдемен көпірме сөзге, қисынсыз сынға жол бермей, нақты іске көшу керек деп есептейді. Қазір популизм емес, шынымен де әркім өзінің ісімен айналысатын кез келді. Біз кейде билікті сынап жатамыз, кейде заңды, кейде қисынды сынап жатамыз, бірақ нанда ескерген дұрыс сияқты. Билік бөлек, мемлекет бөлек. Біздің шенділер мемлекетті жекешелендіруді қою керек, есесіне биліктің сыншылары билікпен мемлекетті шатастырмау тиіс сияқты. Бір әкімге, бір министрге, премьер-министрге, президентке тасатамыз деп, мемлекетке тасатуымызға қақымыз жоқ. Отандық және шетелдік сарапшыларға ұмай елімізде қолға алынып жатқан реформаларды жоғары бағалады. Олар мұны сабақтастық жемісі деп есептейді. Қазақстан 30 жыл ішінде талай белесті бағындырып, толағай жетістіктерге жетті. Күллі әлем таныған халықаралық беделі зор мемлекетке айналды. Мемлекет басшысы кешегі жолдауында мұны айрықша атап өтті. Біз алдымызға биік мақсаттар қойып отырмыз. Өздеріңізбен бірге жаңа Қазақстанды құруға кірістік. Баршаңызға мәлім, былтыр егемендіктің маңызды белесіне жеттік. Тарихи өлшеммен қарағанда 30 жыл тым көп уақыт емес. Халқымыз тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен осы кезеңде ауқымды жұмыс атқарды. Көптеген табыстарға қол жеткізді.